Ақтөбе мектептерінде смартфонға тыйым салынды. Балалардың сабақ үстінде телефон пайдалануы оқушылардың оқу үлгеріміне кері әсер етеді дейді мұғалімдер. Облыстық білім беру басқармасының бастамасын ата-аналар да бір ауыздан қолдаған. Себебі көп функциялы қымбат смартфонға үңілген оқушылардың сабаққа деген қызығушылығы төмендеп кеткен, ал жоғары сынып оқушылары болса, әлеуметтік желілерге тіркеліп, зияны мол сайттардың құрбаны болуы мүмкін. Смартфонға тыйым салынбас бұрын бұл мәселе жан-жақты талқылаудан өтті. Мысалы, медицина мамандары ұялы телефонға үңілген оқушының көру қабілеті нашарлайтын айтады. Ондай нелер көп болды. Балдар сабақтан шығып жатқан кезінде үлкен смартфонмен сөйлесіп келатып, тартып алғандар жағдайлар да болды. Үлкен балдардың арасынан сындырып алып жоғалтып алатын да нелер болды. Енді қымбат нәрсе, ол енді балдардың денсаулығына психикасына көп әсер берді. Сондықтан мен мынау енді ойлаймын, осы ата-аналардың шешімі дұрыс деп.